Түсінде кішкентай қыз көру молшылықты, атақ абыройды білдіреді. Түсінде емшектегі қызды көру жақсылықтың белгісі. Түсінде қыз бала тауып алу немесе отбасында қыз бала туғандығын көру түс көрушінің жамандықтан құтылатындығын, бақытты өмір сүретіндігін білдіреді. Ауру кісі қыз туғанын көрсе, ауруына шипа табылатындығын білдіреді. Әйелінің қыз тууы арманына жететіндігін, жақсылық пен табысты білдіреді. Жөргектегі қыз баланың сізге сөйлеуі жора жолдастарыңыздың қызғанатындай қызметіңіздің өсетіндігін білдіреді. Ал кішкентай қыздың ауруы немесе өлуі жоқшылық, жаманшылықтың белгісі. Қыз қууға қатысу, үйлену. Қыз қарбыз жеп жүрсе алданады, қателеседі, уайымға кездеді. Қыз түсінде босанып жүрсе жамандық. Қыз, егер түсінде біреу тұрмысқа шықпаған қызбен кездескенін көрсе, дүние-мүлікке немесе саудасында зор табысқа ие болатындығын білдіреді. Түсінде бойжеткен қызбен сөйлесу, қалжыңдасу, сүйісу бақытты, мол ырзықты білдіреді.